дата-аналитика, машинер, сайентист және блокчейн технологиясы. Әлемдегі цифрлық өзгерістер осындай жаңа мамандық түрлеріне жол ашты. Еңбек ресурстарын дамыту орталығының дерегіне сәйкес, алдағы 10 жылда елімізде 239 сала ішінара түрленеді. Бұл ақпарат әрине де, мен жаңағы айтылып өткендей, бұл экономиканың түрленуіне, цифрландыруға, автоматтандыруға қатысты болады. Яғни біздер бұл кезде тек еңбек функцияларын түрленуі деп айтамыз. Автоматтандыруға қатысты болады. Және бұл жаңадан мамандықтар пайда болмайды, болады деп айта алмаймыз. Бұл мамандықтардың трансформациялануы немесе түрленуі болып табылады. Статистердің дерегі бойынша елімізде жойылып кету қаупі бар мамандықтар қатарына бухгалтер, кассир, курьер және жүргізуші. Цифрлық дәуірде бұл мамандықтардың орнын роботтар алмастырады. Ал енді сұранысқа ие мамандықтар тізіміне келетін болсақ, 2022-2023 жылғы дерекке сәйкес елімізде әлеуметтік маңызы бар мамандар тапшы. Ол кен байту, құрылыс саласы, мұғалім және дәрігер. Алдыңғы қатарлы мемлекеттерде робототехника ең бір болашағы зор мамандықтардың бірі. Өкінішке орай, Қазақстанға робототехника жақындағы 10 жылдың ішінде, немесе робототехника инженерлері жақындағы 10 жылдың ішінде пайда бола қояды деп сенбеймін өз басында. Бірақ бір 15-20 жылдың ішінде ол мүмкін бізде пайда болады. Алдыңғы қатарға шыққан сол қазір жиі кездесетін жаңа мамандықтардың бірі блогер. Блогерлерде соңғы 10 жылдықта пайда болған сол блогерлер деген мамандықтар бар, содан кейін мобилограф деген мамандықтар бар. Жастар арасында аса сұранысқа ие болған жаңа мамандық түрі мобилография. Қолында ұялы телефоны бар адам бұл іспен айналыса алады. Солардың бірі Әйгерім Ерғалиева, жасы 23-те, негізгі мамандығы топырақтанушы. 2 жылдан бері мобилографиямен айналысады. Ол сүйікті ісін кәсіпке айналдырған. Біздің түсіру топ бұл ерекше саланың қыр-сырымен танысты. Енді мен біріншіден әрине локацияға қараймыз. Бірақ біз қазір өте әдемі жерде тұрмыз. Және де акцентті мен қазір қалаға емес, сізге беріңгі. Мысалы, жаңа кофені ішіп жатқанымызды мен сізді ол жерде детально түсіре қойын. Так, 1-2-3 бастадық. Так, және жайлап маған қарай асықпай 1-2 қадам жасасаңыз болады. 1-2-3, о. Бұрында өзім қызығушылығым болған. 2 жыл бұрын Қазақстанға мобилография саласы келгеннен кейін өте қатты дамып кетті. Өйткені адамдар басында негізі бір кереметті көрсетуге, туризмді дамытуға солай басталып кеткен. Соның барлығы пайда болған соң көп адамдар өздерін жеке брендтерін дамытқысы келіп. Әлеуметтік желі өмірімізге енгеннен бастап адами құндылықтар да өзгерді. Қазір жастардың басым бөлігі әлеуметтік желі арқылы пайда табады. Мамандар бұл салалар цифрландырудың бір түрі дейді. Белгілі бір адамдарға табыс көзі болатын болса, белгілі бір мамандыққа тиесілі, белгілі бір функциялар болатын болса, мысалы, жарайды формальды білім беруге бір талаптары болмаса да, мысалы, бір курстардан өту керек болады деген сияқты, белгілі бір дағдылар және біліктіліктер сай болатын жалпы функциялар комплексі мамандық деп аталына алады ғой, неге болмасқа? Еңбек нарығының өкілі SMM, мобилограф, блогер, блокчейн секілді мамандықтар әлеуметтік салалардың тапшылығына алып келмейді деген пікірде. Себебі аталмыш мамандықтардың бастауы дәстүрлі салаларда жатыр. Дегенмен, нарыққа қажетті болатын жаңа мамандарды даярлау үшін барлық жағдайды жасау маңызды.